Қазақстан Республикасының азаматтары Аманжолов Ақылбек Мұхамбетұлы, Сегізбаева Эльмира Белешқызы. Сіздерді салтанатты тіркеу залына шақырамыз. Қазақстан Республикасының азаматтары Аманжолов Ақылбек Мұхамбетұлы, Сегізбаева Эльмира Белешқызы. Бүгін сіздердің некелеріңіз заңды салтанатты түрде тіркеледі. Жаңа семья құрап отырып, сіздер тек бір-бірлеріңіздің алдында ғана емес, сонымен қатар бүкіл қоғамымыздың алдында жауапкершілікте боласыздар. Сондықтан неке тіркеу алдында сіздерге бірнеше сұрақ қойған рұқсат етіңіздер. Некеге тұру тілектеріңіз сіздер үшін ерікті, шынайы тілекпен. Яма? Эльмира, яма? Некеге тұрғаннан кейін қандай фамилия алмақшы болып ұйғардыңыздар? Ақылбек Аманжолов өз фамилиясында, Эльмира Сегізбаева өз фамилиясында. Сұраққа жауап бергендеріңізге рахмет. Енді столға жақындап, неке туралы акт жазуына қол қойып бекітулеріңізді сұраймын. Жақындап. Енді құрметті куәлар, сіздерде столға жақындап, неке туралы акт жазуына қол қойып бекітулеріңізді сұраймын. Жақындап. Ақылбек Эльмира. Қазақстан Республикасының неке және отбасы туралы заңына сәйкес бүгін 28 мамыр 2009 жылы сіздердің некелеріңіз заңды салтанатты түрде тіркелді. Сіздерді ерлі-зайыпты деп жариялаймын. Құрметті бүгінгі біздің жас жұбайлар, заңды некелеріңіз құтты болсын, тіке отағаныңыз ес босағасы берік болсын. Енді өздеріңіздің махаббаттарыңыздың айғағы ретінде алтын жүзік алмасыңызды сұраймын. Бүгінгі заңды некелеріңіз құтты болсын. Қызылорда қалалық әділет басқармасы Ақаш бөлімінің атынан ең алғашқы семьялық құжаттарыңыз неке туралы куәлігін тапсыруға рұқсат етіңіздер. Жасыда өзінің шаңырағын көтеріп тұр, үлкен ұстан шаңырағын жағып, биік көтерісіндегі барлықтарында куә болыңдар. Осы күннен, осы сәттен бастап сіздер үшін бәрі де ортақ болады. Арман да, қуаныш та, бақыт та, бір-бірлеріңізді аялай құрметтеліңіздер. Енді құрметті қонақтар, алғашқы жұбайлық биін тамашалайық.
Ал құрметті жас жұбайлар, бүгінгі заңды некелеріңіз құтты болсын. Қызылорда қалалық әділет басқармасының атынан сыйлығыңыздан қабыл алыңыздар. Осы күннен, осы сәттен бастап сіздер үшін бәрі ортақ болар. Осындай қуанышты бақытты күніңізге қанша туған туысқандарыңыз, жолдастарыңыз құттықтап келіпті. Солардың ішінде сіздер үшін ең қымбат адам ол ата-аналарыңыз. Сондықтан сіздердің ата-аналарыңызға осындай әсем, ұлы қыз тәрбиелеп үлкен қабілетке жеткізген үшін отан алдында көп рахмет айтамыз. Сіздердің ата-аналарыңызға зор денсаулық тілейміз, үбірлі-шүбірлі бола берсін, ал сіздерге ақжол тілейміз. Бақытты болыңыздар. Енді жас жұбайларды құттықтауға рұқсат. Аман болыңыздар. Так, қараңдар. Жүре бар. Доллар. Арма, давай, блин. Бақытты болыңдар, өмірде шүбірлі болыңдар, өмірде әрқашан қуанышты болып жүре беріңдер. Сол үшін алып қойыңдар. Сол үшін алып қойыңдар. Енді осында келесі тілекті Ақылбектің бөлелері не берейік? Бөлелері сөйлеп бір тілек етіп. Сендерді бүгінгі қуаныштарыңыздан бақытты болыңдар. Аумин. Бүгінгі махаббаттан қырғызына дейін осындай Давай, поедем, стакан побольше. Ақылбек Эльмира Кенше, енді бақытты болыңыздар, шарықтарыңызды биікке көтере беріңіздер, махаббаттарыңыз планетаны берік болсын. Ал қойыңдар. Стакан болмай тұр дейсің ба? Стакан жауып. Аға жеңше, достардан құтты болсын. Өмір бақи жүре беріңдер. Бақытты болсын. Аумин. Енді осындай өлелер тілек айтып жатқанда қалай басқа деймін деп.
Ақылбек, Эльмира, бүгінгі үйлену тойлары құтты болсын. Бақытты болыңдар, өздерің қыстан көрüşеді. Енді осы арада заңды екен, осы арадан да сұрап отырмын. Аумин. Қадамдарың болсын. Әрқашанда өстіп күліп ойнап, бір-бірін сүйіп, өмірді ашып соны бірге өткізіңдер. Аспандардың ашық болсын, келелерін кең сағаларын беріп, әрқашанда бір-бірлерін сүйіп, Ақылбек Эльмираны сен үшін сен жағдайларда қандай жағдай болса да Ақылбек Эльмира сүйікті болсын. Bir vakit, ilk vakitler şu olsun. Енді осы арада арнайы Эльмираның класстастары келіп отыр екен. Сол арнайы келіп отқан қонақтарға сол тілек беріп жіберейік дейді. Құлатқан шаңырақтарын биік, жүрегілері кең, жүрегілері тең болсын. Бір уақыттар неке болып жатыр, балалы шағалы болыңдар, өсіп өніп, немерелі, шөберелі болыңдар, бақытты болыңдар. Өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Ата-аналардың аман болсын, достарың осымен көп болсын. Аумин. Қойыңдар. Ya otmen ne diyeyim?
кеңседе отырған балаға тапсырып келейік. Ақылбек, Эльмира, некелерің құтты болсын. Аумин. Бақытты болыңдар. Қай жер жүрсінде биікте көріңдер. Сол үшін халық қойыңдар. Шаймен деп. Периодически отырып бір-бірлеріне танысып Қойына қатысып кім таниды? Өзім айта салайын да. Ақылбек дегенімізді Эльмираның Жеңгесі. Короче, Жанболат, мен бөлем ғой. Мұндай айдана. Бөлелер менің. Класстастарым, другым азамат. Анасы үйленді, екеуі бір. Жеңіс класстасым. Жандос үй жақта көрсіздіруін, Жасұланда көрсіздіруін. Дәулет класстасым. Ам бөлем бәрі. Қазір таң туған інім келеді, Таняр деген. Сол, Гүлжанатта бөлем. Сол, таныс үшін. Bata vereyim ben. Азандалмаңдар. Сосын алып қой мен. Дұрыс айтады. Андай періштелер ақ тілек айтып отқанда. Әлі періштесің.
Oldu çok soğuk yatma öyle. Ақтілегін жаудыруға айтып беріңіз сеңіз. Жаудырып жіберейін ба? Жаудырып жібер. Күтеміз. ішіп алсын ақылбек, ішіп алсын. Ақылбек, Эльмира, мынау заңды некеден құтты болсын. Аман болыңдар, бақытты болыңдар. Өйстіп күліп ойнап, арамызда жүре беріңдер. Жүруші болыңдар. Осай тұрмын ба? Ал бақытты болмасаң деп. Жүре берек енді бәрін. Үйленбейді, үйленбейді. Бақыт үшін десе бақыт. Дамбыда қашып кеттің ғой? Дамбыда қашып кеттің ғой? Қорқытады. Жеңеше ағам бақытты болыңдар, үбірлі сібірлі болыңдар. Игорь же бақытты болыңдар. Я сосы аттымды. Бірназ апайын ренжітпеңдер ғой. Иә. Айтып қал сен. Айтып қаламыз ғой. Селекция остановка, игровой же. Жүріп отыра бер. Сосын бәрін бірге алайық боковой тек. Білеміз, жәрген тұрып отыр. Қозыбай қанауымызша қатарлап шамал боковой қалсын, жаққа келген кезде. Жанынан, әлде де жүріңде. Терезеге тураласай. Ерімбетов Алмат. Әкеңіз? Смағай. Бекмаханов Ахмат. Ақмарал?
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hürmetli bağırlar, Allahu Subhanahu wa ta'ala basıp bilgen kadınlarımızға hasanat savaptan жазып, Allah Ta'ala'nın kurub yatan şаңырақтарыңызға береке бірлік, ырыс ынтымағына ата қылсын. Құдай Ta'ala екі дүниенің бақыт абырой сағадатын насip et, иман, тауфиқ, хидаяттан насip алсын. Неке дегеніміз пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва салламның қасиетті сүннат амалы болып есептеледі. Негізінен 5 шарты бар. Бірінші шарт екі тараптың мұсылман болуы, екінші шарты бір-біріне разы болуы, үшінші қалыңдықтың неке үстіндегі күйеу жігіттен сұрайтын махр сыйлығы бар, төртінші куәгерлердің куәландыруымен, бесінші некенің құтпасы оқу. Сонымен 5 шартты неке шарт сонымен тамамдалады. Сондықтан Мұхаммедұлы Ақылбек Белесқызы Эльмира, қазір мен сіздерден сұрайтыным бірінші ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мұхаммадан абдуху ва расулуху калимасын. Мұсылмансыздар ма? Мұсылмансыз. Калима айтасыз ба? Ашхаду ан ла илаха иллаллах білесіз ба? Айтайын, қайталаңыз. Ашхаду ан ла илаха иллаллаху ва ашхаду анна Muhammadan abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammadan abduhu ve rasuluhu. Yani o sözün adam özünün Müslüman ekenen hakkan belirli. Muhammed balası Akılbek Belesqızı Elmira'nın özünüzge ömürlük jar et. Әйелдікке қабылдау барасыз ба? Разы. Куәгерлер разы екен ба? Сіз назар салып отырыңыз. Сіз сыртқа қарап отырсыз ғой, басқа жаққа. Сіз куәсіз екеуіңіз. Белесқызы Эльмира Мұхаммед баласы Ақылбектің өзіне ерлікке қабылдау барасыз ба? Разы ма екен? Разы. Айтып отырсаң жақсы. Мәһріңіз бар ма? Сұрайтын сыйлығыңыз бар ма? Бір заттай бір сыйлық сұраңыз некенің үстінде, сіздің хақыңыз болып есептеледі. Не сұрайсыз? Алтын сақина. Жақсы. Разысыз ба алтын сақинаға? Разы. Қалтаңызда бар ма? Қалтаңызда бар ма? Болады. Қашан болады? Bir haftanın içinde olur. Bir haftanın içinde. Bir haftanın içinde мәһріңіз болады. Разысыз ба? Hoştu. الحمد لله والعاقبة للمتقين. الحمد لله الذي جعل النكاح فاصلا بين الحلال والحرام، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والبررة الكرام. إن الله تعالى تبارك وتعالى أمرنا بالنكاح ونهانا عن السفاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق رسول الله. أستغفر الله الغفار لي وللجماعات المسلمين الحاضرين الأجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا أنت أرحم الراحمين. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وكما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى رضي الله عنها. ربنا اجعل هذا الأقصى ميمونا ومباركا. الله سبحانه وتعالى قرآن شامرختنا وصبيرك بالرد أنتم النسبة. الله سبحانه وتعالى التوفيق هداية النسبة كما في الدنيا أبروي باب سعادة النسبة. الله نيتlerimizi kabul muratına kılsın. Ki ahmet doğru mecburiyetten kuvvet koyarız. Memleketlerden
şaba dürületip, dübürletip durup kazanay. Bulmaklı gelinlerimiz vastan kadar mutlu vereceğiz. Bosagadan kalkara atlanlar, bosagadan kalkar. Sen gözden sana vermegen, bosagadan sana vergen. Ay tayaklar ol ayналay. Sen aktarırsan, kelin gözün şu olasın bosaga. Şama kaç gerek bir. Ha bosagadan kalkar. Her vaqtda bosagadan kirgenseler halkka berilgen, halkka kadırmet agay, бүгінгі үлкен ұлтай кипас, сол келіндеріңіздің бетін ашып отырған, бірі кеңиттің баласы, бірі арғынның баласы, Сұлтанбек Бақтөбетке кезек берген екенсіздер, бір шабала барып қойсаңыздар, тойын бастайтын. Сол кезде мынау өмірде көрмейсің қиын қасірет, шырайлы жүзің жарқырай, шуағын едігі шашып, деп келін айта жүрсің, бетімде осылай ашылып. Бірінші айдар алғызыз, арияқты ластама, екінші әдет ғұрыптан ешқашан келін аттама, үшінші жақын жуықтай өзекке таңып таттама, ағайын көрсең қазанас, жадырап күліп шаттана, төртінші көктем кіргеннен дәнегіп тастай бақшаға, бесінші білгіш боламды ақыл көйсі қақсама, алтыншы үлкен тұрғандай көзімді сөздай бастама, жетінші жанның жылуын төге бір туыс басқаға, сегізінші арлы бол құмарбаз болмай ақшаға, тоғызыншы тілегін таптаса болсын баспана, оныншы ақыл орнымен өмір сүр шалғын таспада, сол кезде сені құрметтей сыйлайды бақпен жас бала. Айтып айтпай не керек, осы айтылған он сөзді есіңнен мәңгі тастама. Осы айтылған он сөзді есіңнен кейін тастама. Егерді инабаттау жақсы болсаң, осы ел сенің шарар бармағыңай. Егерді кесапаттау жаман болсаң, үймелетіп аларсың сорбаңыңай.
келіннің ең жақсы бала тапқан осы әулеттің айнала беріп орманына келінжан бір келіп сәлем берші осы қостың басының әруағына келінжан бір келіп сәлем берші осы әулеттің қараның әруағына қадірмен ағай өлі ырзалмай тірі бүгінгі неке Ақылбек балдарыңыздың тойын көре алмай кеткенмен әулеттен өтіп кеткен әруақтарыңыз бір аулақ соқтан шығар. Сондықтан Шиырбай әкеміздің әруағына, Надира анамыздың әруағына, Әбжәми әкеміздің әруағына, Әбдікәрім әкеміздің әруағына, Еркебұлан атты әруақтарға айналайын келінжан тағы да бір сәлем ете қойын. Жақсы бір адам қарғайса көңіліндей хат болар жақсыда қария белгісі жанында тұрған шақ болар айналайын келінжан осы жерде мінекей әулеттің үлкендері бар болар солардан бата алсаңыз соларға сәлем салсаңыз ұрпағың әрдайым бүгін елге хан болар деп бір қол соғып қошемет деп аталарына сәлем бергізейік деп қымбатты біздің аталары, яғни Нұрым Ақсақал бастаған, Жақсылық көкеміз қоштаған, Әмірханды Қайырбекті және Ақшылықты, Темірбек пен Серікті, Нұрмағамбеттен Әбді Мәлікті қосып тұрып ортаға аталар деп шақырамыз. Келіңіздер қанекей, аталары. Аталары. Кетелер қайда, кетелер қайда, кетелер. Рахмет, ал енді қадірмен ағайда бәріміз тойға барып жүр. Кейінгі уақытта асабалар осылай беташардың коммерция құйған екен. Бір адамды 2 рет, 3 рет, 4 рет айтады. Біз ондай асаба емеспіз. Біз біраз рет айтамыз. Ызашақ болмай бірден салыңыздар, енелерге. Ендігі сәлем елесей, қарады жердің кенесі. Келін келдім дегенде, көк көлешедер төлесі. Алға деген келіндер, көрімдігін беріңдер. Ененің кемай демеші, солай қылған келелерге. Бір сәлем Ой, аналарға тағысын етіп айналайын. Анаға мәңгі бар демасыңыз дейміз керек. Сондықтан қымбатты біздің аналарымыз Айтжан апа бастаған Гүлназ, Аягөз Гүлназ, Қалипа Гүлназ, Ұлжан Гүлназ, Рабиға Гүлназ, Сәуле Гүлназ, Талма Гүлназ, Дариға Гүлназ, Гүлнар атты бүткіл енелерге бір шамаларға бір бейнеден қарайық. Енелер, бір бейней. Осындайда ойдан өлең теріледі. Арыста апамыз жақсылықта көрінеді. Келесі сәлеміміз Ақкелінің Арыста апамызға беріледі деп Арыста апамыз шақырышты. Арыста апа. Арыста апамыз қайда? Бұларға қымбатта біздің Ақылбек емес, Гүлназ тәтемізді дүниеге алып келген біздің ақшалық анамыз отырған, енді сол кісілердің өтініші бойынша Ұлжан деген апамыз орнынан бір тұрып ұстап дейді. Қайықта. Ұлжан апа.
Мінекей, Ақжауыз аға, ана бір қолымен бесік тербетсе, бір қолымен 4 кіл дене тербетеді. Ағапа, сіздің жолыңызды келіп атқан шетеулікке жан берген, жетіп бірге қол берген Мүсірәлі бабамның ұрпағы Керейттің қызы Эльмира жалғасын деп, Ұлжан апамызға бір сәлем қойып шығармақ екен. Ұлжан апам қайда? Қадірменді ағайын, мына 4 аяқты малдың өсірдік, оның қасында 2 аяқты пендеміз. Біреуміз кейін айтып, біреуміз бұрын айтып кетуі мүмкін. Біреуміз айтылмай қалуымыз да мүмкін да. Сонда тым ренжімеңіздер. Келіп тегешке сала беріңіздер. Бүгін біздің үйде той, ертең сіздің үйде той, біткесін бәріміз қайтып беремін тегешкегіні. Ал кеттік әрмаған жалғастайық, осы әулеттің құда-құдағайлары. Ау, мен айтамын сөзінде, сұңғыла қаққан сынадай. Ayıpta gel kalkımı, aydınıza kengez kullanmayı, yenmegen selim aladını, kulan benim kudadayı, arada joktun jıldım, ömürde ay bulşundum, kıyıvdı gün jıldım, kula degen mıngjıldı, aramızdan olsunday göze versin kudalar kandamışa, kın jılcılayı. Деп қымбаттан құда-құдағайларымыз Талғат Оразкүл бастаған Тосынбай мен Кенже, Ырсалды және Құдашаны, Жадыра Құдаша мен Асқарды, Болатты құдағайды қосып тұрып ортаға шақырамыз. Болаттың үйде құдағайды қосып тұрып қанеке. Бәрі құдалар қанеке. Бір билет өтейікті құдалар. Құдалардың биі қайда? Қанеке құда би, биі өтейік. Ayında buldum şavet, kevdenin öpmesi çok beri bağır. Düşmanın nayza salgan gülümünün tuzsun solsak benen türkün ağır. Benim aygırın жылы қарасыңдар, бәріңде жақсылықтан жанасыңдар. Шалдан да сыйласықпен өтейікші, пейше қайры өткен. Әй, нағашың бар ғой, нағашың бар да еңбегі сәлем нағашыңның бағасыны, бәлеті білсін асылып, нағашыларың жүреді, қамерігін даушасыны, шақсылың мен қасыны, сондықтан да бағым нағашыларыңа сәлем бер бүгін мінекей, мерейін бүгін асырыма деп нағашыларға. Қымбатты бүткіл нағашылары, Күнсұлу, Ғазиза, Ғани, Гүлзар, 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 Ғани, Күнсұлу, Ғазиза, Ғазиза, Ғани, Гүлзар, Күнсұлу, Гүлзар, Гүлзар, Күнсұлу, Ғазиза, Гүлзар, Ғани. Бүткіл нағашыларды бір қосылып көтеріңіздер екен. Aynadan gelin canı, talay parın talvarı, kaynalanın altında, kolu kusmay taradım, köp karama aynaga, kaynagan uyga gelgende, şayındı koyup ben şaynada, kolay kılgan karan kaynagalarga, bir selim ayı Деп бір қайнағалары, бір абысындары, қайнағалары Бауыржан, Жаслан, Мұрат бастаған, абысындары Айткүл, Мейра, Эльмира, Гүлшат бастаған, бүткіл қайнаға абысындардың шақырған достар, келіңіздер қанеке. Қайнаға абысындары. Жақсылап тұрып қымбатты келіннің қайнапалары мен жезделеріне бір сәлем беріңіздер. Ау, тойыңның қамын тойлайтын, бек жұрт қамын ойлайтын. Шағыңды сенің ойлайтын, қамыңды сенің ойлайтын, келіннің небір апасы. Ау, ата талған кісілер ортаға қарай теземіз. Ендігі сәлем аладың, қабір тұтқан білегей, апалар мен жеттеміз, апаларымды әлдейлеп, күбілі қылған жеттеміз, апаларымды әлдейлеп, күбілі қылған жеттеміз, солай қылған білегей, апалар мен жеттелер айы.
кайнапалары және жезделері Зоя, Лаура, Ләззат, Гүлнар, Шырын, Света, Бекзат, Кәмшат, Ырысгүл және Мейрамгүл, Ірәш, жезделері Нұрлыбек, Әзілхан, Батыр атты қайнапа жезделер деп ортаға шығарамыз. Boladın senin suyunu, örgücündey tüyenin, şayasınday biyenin, solaydılan jiyenderge de bir sebepte buraya karaydı. Деп қымбатты жиендері, Барашас Петрович, Құндыз, Гүлжана, Айдана, Жанболат, Айжан, Самат, Еркебұлан және Айжан атты Нұрдәулетпен Берікболды, Әселмен Аяжанды, Нұрманды, Нұрдананы қостырып жиендер деп жарғанған екен. Ал енді айналайын келінжан, әр уақытта бірінші көршімен тату болу керек дейді. Осы арада бүткіл көршілерің біздің әулетіміз көбейді деп, келін сөптен қуанбады, сондықтан оң жақтағы көршілерге бір сәлем беріп төбедегі көршілерге бір сәлем беріп астыңдағы көршілерге бір сәлем беріп бүткіл көршілерге де қымбатты көршілері Мәдина, Зібира, Қорлан, Бейбігүл, Бақыт, Айнұр, Жанымгүл, Жібек пен Сәулені қостырып көршілер деп ортаға шығарамыз екен. Жеткізді. Жастар бұл өмірдің қызығын, көрмесінші бұл өмірдің шыжығын мен шақырайын ортаға басқа ұжымын деп Гүлнар пәтерінің ұжымына арнайы бір сәлем беріп қойшай алайын. Маманың ұжымына бірге жұмыс істейтін қымбатты Гүлбадар, рахмет, Гүлбадар, Гүлнар, Роза, Шүкір атты және ұжымдастарға тағы бір сәлем беріп қойшай. Ақындардың айтқан сөзі сияқ болады, бәйгаттың шапқан жері қияқ болады. Осы тойдың отымен кіріп күлмен шығып жүрген Аман атты жиенге сәлем бермесек ұят болады. Аман деген жиенді ортаға шығарамыз екен. Аман қайда? Аман. Аман қайда? Сәлем. Тағы сәлем Аманға. Және біздің қымбатты Ақылбек баламыздың ұжымы кейін екен. Осы арада маған әрине жазбапты, бүткіл ұжым дейді. Яғни Спенка, бүткіл Ақылбектің ұжымына деп, менің шамымның ұжымына деп тағы бір сәлем беріп қойшы. Ақылбектің ұжымы. Қымбатты біздің Ақылбектің туған інісі Даниярға бөлек сәлемдерді жазып қойыпты. Данияр ортаға шығарған екен. Данияр қайда? Dostlarına iyiliktir, meselede. Ağrın şabılatlık buraya geldi. Oy, bereketi bizim Ahan'ın dostları kayda. Bütün sene kalan aman günü
айта жарып соза бермейік. Қазір Құдай келіп қалса тағы да аяқ болады, тойды бастау керек. Сондықтан әрине келінді үлкен қазағымыздың ғана сөзімен неке келінді жақсылап сәлем бергіздік. Енді ортамызға біздің қымбатты Гүлназ апамызды деген. Біздің Ақылбек баламызды дүниеге алып келген 3 ұлдың анасы. Бүгін мінекей бір балам екеуі болды. Қуанышы қойнына сыймай, ет бауын келтіріп, елге той ұстап Гүлназ апамызға бір шабыла ұрып қойыңыздар демеді әрине. Салмайсыз ойбай. Енді біздің осы Гүлназ апамызды дүниеге алып келген Ұлжан деген апамыз қайда? Келіңіз апам. Енді баланың Ақылбектің ұжымы сыртта тұр екен бізді айтады деп отыр дейді. Сондықтан шақырыпты келсін, 5 минуттан келсін қабылдайды. Шақыршыңызды келді ма? Не, майда таппай жатыр ма? Ірілете берсін, не жақта майда тапып келеміз ма? Бақылайды, келе жатыр. Ал енді қымбатты ағайын, мынау келіннің бетіне кім ашып соған ыстық көрінеді деген ортаға Ұлжан апамыз шақырып жатқаным, әрине Ұлжан апамыздың жолын берсін, Ұлжан апамыздың жасын берсін деп, Ұлжан апамызға келіннің бетін аштырған жөн көрдім. Ал ағапа, келіннің бетін ашып беріңіз, бір нәрседе сізде қасына барып келіннің орамалын қағып беріңіз. Ал қадірменді ағайын, келіннің бетін ашып жатқанда көптен күткен тойларыңыз ғой шабала құрбында қалай болады? Келінді қайнененің топырағына жаздап дейді, Гүлназдың Комсомольский билетіндегі аумаған өзі суреті. Ой, бәрекелді, орамалың құтты болсын, айналайын. Так, бер ғой. Жақсы, бірақ орамалдағы құтты тұрғансың? Артқа тартқа тапқандай қылды осыға. Арылдақ тайсаңыз бол шетіне. Ал, бақытты болсын. Ал енді осындай басымды екі еттім, анамды қуаттым, анамнан кейін халқымды, елімді, ағайын жұртымды қуаттым деп біздің қымбатты Ақылбек қайда? Ақылбек тойға шақырды ма өзі? О, атасынан сен үйленіп отырсың ба, есіңде ме? Қасқатыр, келсең. Құдай болса жағын қатынатыр, неліктен бұл той ұстап жатыр, әрине халықтың батасы олай деп жазып жатыр. Сондықтан осылай жәке аумин деп алақан жайсаңыздар. Алақандарыңызға Алла құт берекесін берсін деп, бұлар екі балаға деген бата беретін бата қой, үлкен ақсақал болса. Батаны кімге аласыз? Келіңіз ақсақалға, ұшында пенсияның арманысы бар. Ішінде не бар? Қалданды, аумин. Ал енді бүгін көптің ағайынның алдында, туған туысқандардың алдында екі балам мынау өздеріңді кәдімгі мемлекеттік тұрғыда қабылдағандай болып, үлкен ағайын туған туысқандарға сәлемдеріңді беріп белгілеп жатсыңдар, бақытты болыңдар. Қадамдарың бүгінгі мынау үлкен үйде, үлкен шаңырақта қадам басқан, әр қадамдарың құтты болсын, ақжол болсын. Өмір жастарың ұзақ болсын. Біздің ауылға түскен Эльмира балам, ал енді екі жаққа да біздің екі бала да бірдей болсын. Қуаныштары әр уақытта бізге құт береке алып келсін. Көтеріп жатқан шаңырақтарыңызша перзентке толсын. Елге елеулі халқына қалаулы азамат болыңдар. Соған Алла соны қабыл етсін. Аумин, ақсақал, берген батаңыз Алла тағала қабыл етсін. Рахмет сізге. Көп. Алла жақсыңызды бізге берсін дейсізге. Бір батамен тоқтаймыз ғой. Сол жерде кейбір аптада дастарханның батасы өзі 2 бата, 3 бата алып жатады. Bir бата нақ бата дейді, келіннен түсіп жатқан келіннен сұрап берейік. Осымен келіп болды ма? Bir қадам алға басқан ғой? Бәрекелді.
Айналайын, аты кім өзі? Эльмира, халық тыңдайық шамалы. Қай елдің қызсың, руың не? Керейт Ақбек. Керейттің қызы екен. Кімге күйеуге шығасың? Күйеуің аты кім? Ақылбек. Бәле саған. Әзіл болсын деп айтып жатырмын. Сөз сүйектен өтеді дейді, таяқ еттен өтеді. Бүгіннен бастап Ақылбек болмайды. Бүгіннен бастап халықтың көзінше отағасы деп айтасың. Отағасы. Ойа, құтты болсын. Күдіріммен айналысың, ja? Bir türlü ol, gel. Gel. Ömür vakit seni sireytip vereyim ben. Aldığında eğilip, жалып жүріп берейін ба? Отағасын сыйласаң, мамасын сыйлағаның, оның әулеті ағайын туыс бауырын сыйлаған. Сондықтан отағасына бір сәлем берші, өзің ғана. Сен сөйлеңіз. Ой, бәрекелді. Кайф па? Сәлем беріп жатыр ғой, не қыл деп айтасың? Бақытты бол. Какой бақытты бол? Тегешке ақша сал. Бақытты болдық қояды ма? Шамалағын қояды, Бәрекелді, рахмет. Ал енді, Ақбек, бәрі әзіл болсын деп атам, той жиналыс емес, той болғаннан кейін келген халық күлу керек, ойнау керек, тойға той үшін келмейді адам. Әзілдеп қайтайын, ойнап қайтайын, қуанып қайтайын дейді. Қуаныштарыңа мен де ортақпын. Алдарында тұрған осы Тірелдің баласы, Керейттің баласына Сұлтан деген балдарыңыз мен боламын. Қазір тойға үлесіміз қосамыз. Той бәріміздікі. Көпті көрсе көл болады дейді, сондықтан көпшілдің бар екенін көрсетіп, Гүлназ Сәтемнің абыройын асқақтатып, құдалардың алдынан тойды шартқа атқаруға бәріміз атсалысып, тағы бір шапалаққа қойыстарыңыздар. Ақбек, рахмет. Ал енді келінден айналайын, сіздер түсіре салыңыздар. Құламайыншы, өзің бір қадам алға басар оңай ағымай. Бәрекелді. Енді екі абысынан үйрендің ғой, халыққа қалай сәлем беру керек. Бұрын Керейттің еркеліздердің. Мына бір босағадан тастап екінші босаға аттап кетуде оңай емес. Бүгін алғаш рет орамал тағып, иіліп сәлем беріп жатыр, құтты болсын. Енді бүткіл осы кепе üzerine өзің тағы бір сәлем берші. Рахмет. Ой, бәрекелді болды. Мына қасындағы екі абысына жақындаңыздар. Неше жыл болды түскеніңізге? 16 жыл. Бәсе белім қатып қаптым. Сізге неше жыл болды? 8 жыл. 8 жыл? Нормально екен, 5 жыл тартысың. Ешке мен еңбегін қайтарайын, үшеуін қосып тағы бір сөйлеп беріңіз. Ал енді, кел, бір өзің қойында сіз мәлімдесің. Біздің Ақылбектің ошама ма? Стенка қоян, қандай ұйымшылдық, ауылдарға әшемен ұйыптанған қандай топырлап бәрі, біздің ағаңның тойы жеткеп тұр ғой. Мінекей сіздерді беташарда жақсы өлең кетіп тұрып шақырғанбыз. Кештен еш жақсы деген. Әрине тойдың ерте кеш жоқ деген. Сондықтан да Ақылбектің ошамана 1000 теңге салып беріңіз. Же тасын жерге бір жеткеше бір сәлем беріп қойшы. Ақылбектің ошама бір сәлем беріп қойған екен. Рахмет. Сұлтан Әлмақ байқап қалады. Келін сәлем бергенде істенгі тегешке ақша салады деп қояқтар екен. Ой, қазақ тойға шақырса қарақан, екі баласының үш немересін ертіп келеді. Кіммен жатшасызды ортада жүрген. Басып кетеріңіз достара. Түгеліміз ғой, ешкім қалып қойған жоқ, ошының бәрі түгел, ал енді мына келіндеріңіз дайындық залына жіберейік. Тұр. Рахмет, мынау біздің қымбатты құдаларымыз қалып қойып деп жатыр, сондықтан айып етпеңіздер. Бірақ аты аталған Тұрсынбай Кенже деген кісімен атап өткен. Бірақ сіздер шамалы кешке келіп деп жатыр, сондықтан қымбатты Тұрсынбай құда, Кенже құдағиға арнайы тағы бір сәлем беріп қойшы әнеге. Тұрсынбай аға, 1000 теңге сіздің авионыңызда келмейді екен бірақ. Рахмет ағашам, құдай өтесін. Жастарда дайындық залына жіберейік. Ал қазір мен ағай, құда күні дегенше ортада бір-екі билеп алайық. Құданы қарсы аламыз сосын той бастайық. Барсаңыз ортаға биге шақырып беріңіздер.